Қарағандыда келісім шарт бойынша әскери қызмет атқарып жүрген кіші сержант атылып өлді. Марқұм Тимур Нұрманов өзіне тура маңдайынан оқ атқан. 22 жастағы Шымкенттің тумасы суицидті казармада жасаған. Марқұмның туыстары әскери болуды армандаған ұлдарының өз еркімен мұндай сұмдық қадамға барғанына сенбейді. Айтуларынша ол қызметтестеріне немесе басшылықтан қысым көрген болуы мүмкін. 22 жастағы Тимур Нұрманов кезінде өзінің отан алдындағы боршында осы Қарағандыдағы 65-05 әскери бөлімінде өтеген екен. Әскери саланы таңдаған жігіт одан кейін мұнда келісім шарт бойынша қызмет етуге қалған. Үш жыл бойы басшылар тарапынан тек мақтау ғана естіген жігіттің өз еркімен мұндай сұмдыққа барғанына туыстары сенбейді. Біреумен ерегіскен болса, мына жерде командир час бар, командир несі бар, басқа да ротасы бар. Солар білу керек еді. Ал рас, алып күппе күндіз алып мына жерде өзің мына жеріне мұртық қойып кім атады ол? Оны или психически ауру болады, или давитлетеді бір адам. Сонан кейін оған барады. Басқа выход болмағаннан кейін. Қайғылы оқиға марқұм күзеткен колония жандағы казармада түстен кейін сағат 4 кезінде болған. Саптың соңында баспалдақпен түсіп келе жатқан сарбаз Калашников автоматының ұңғысын тура маңдайына тақап, шүріппені басып қалған. Оқ дәріні енді алуға бара жатқан оның қаруының неге оқтаулы болғаны да жұмбақ. Назначено служебное расследование. Бұл жағдайға байланысты қызметтік тексеру тағайындалды. Болған оқиғаны әскери прокуратураға, ішкі істер министрлігінің тергеу басқармасына хабарладық. Біздің әскери бөлім ұжымы сарбаздың жақындарына қайғырып көңіл айтады. Немересімен жақында ғана телефонмен тілдескен әжесі де әңгіме барысында еш күдік тумады дейді. Бала емес, өзі өлтірді деп айтып отыр. Ондай емес. Сонда дәлелдеп берсін. Ана көрсетсін. Я жөне бейбе! Тиісті сараптамалардан кейін мәйіт мырыш табытпен Шымкентке жөнелтіледі. Марқұмды сенбі күні жерлемек. Гүлмира Тасболатқызы, Николай Колесниченко, КТК, Қарағанды.